жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез нотта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы. Қоғамда бұрыннан бері қалыптасқан моральдық және діни нормалар бар. Мәдени ғұндылықтар мен салт жоралғылар бар. Осы түсініктердің аясынан тыс өмір сүретін адамды қоғам мүлдем қабылдай алмайды. Ешқандай мәртебелі адамның алдында бас имейтін, қоғамдық түсініктерге де бас қатырмайтын, бедел мен мәртебені адамдардың өзі ойлап тапқан деп есептейтін адамды нигилист деп айтамыз. Солай емес пе? Әдебиетте Базаров деген кейіпкер бар. 19-шы ғасырдың 60-шы жылдары осы кейіпкер әдебиетке келген кезде орыс қоғамында үлкен дүмпу болған. Нигилизм деген сөз біздің ойымызға түскен кезде біз бірден осы Евгений Васильевич Базаровты еске түсіреміз. Бір ғана кейіпкер бүтін бір қоғамның санасына төңкеріс жасап жібереді. Сіз осыған сенесіз бе? Бұл Иван Сергеевич Тургеневтің 1862 жылы басылып шыққан «Әкелер мен балалар» романы болатын. Тіпті «Әкелер мен балаларды» мектептен кейін қолына кітап ұстамағандардың өзі іздеп жүріп оқыды. Бұл шығарманың жаңғырығы сонау Америкаға дейін жетті. Сол жерге қоныс аударып барғандар өз тұрағының атын Базаровтың құрметіне қойды. Алғашында студенттер қауымы жазушыға қарсылық білдіріп хат жазды. Қалада тұратын бай бағландар оқуға келген туысқан студенттерінен осы өзі нигилист емес пе деп күмәнданатын. Бұрынғыдай емес, маған жақын адамдардың салқындап кеткенін сездім. Ал дұшпандарым қуанғаннан мені құшақтағысы келетін. Әрине, бұл жағдай мені әбіржітіп жіберді. Он жұрғам түсіп кетті. Жанды жеген бұл жағдайда ең бастысы мені ар мазалаған жоқ. Себебі өзімнің суреткерлік және әдебиетшілік міндетімді қатты құрметтеймін. Евгений Базаров студент, болашақ дәрігер. Аркадий Николаевичке нигилизмді үйреткен ұстаз осы Базаров болады. Аркадийдің ағасы бар. Павел Петрович. Павел мен Базаровтың арасында қақтығыс, тартыс басталады. Себебі жас нигилист өзін паң, ақсүйектерше ұстайтын Павел Петровичті мүлдем қабылдай алмайды. Екі кейіпкер арасындағы, екі ұрпақ арасындағы тартыс ары қарай жалғаса береді. Базаров өз әке-шешесін де кертартпа көзқарастың құрбандары деп есептейді. Оған да оңай емес. Ол жалғыз. Қоғамда оның өз орны жоқ. Қасындағы нигилист досы Аркадийдің оған қарағанда өз орны бар. Қалай дегенмен, Аркадий қожалығында көлемді жері бар, байдың баласы емес пе? Сондықтан ол романның соңында досының идеясынан бас тартады. Ал Базаров не діншіл, не граф, не көпес емес. Бірақ жоғарғы таптың кез келгенімен тең дәрежеде сөйлесе алатын білімді жігіт. Осы ұлын мұратқа жеткізу үшін ата-анасы барын салған. Әдетте нигилистер романтикаға сенбейтін. Романтиктерге күле қарайтындар ақындарды бос даурықпа халық деп есептейді. Ал махаббатты жай ғана әурешілік санайды. Сөйтіп жүріп өзі Анна Одинцоваға ғашық боп қалады. Осы кезден бастап нигилист Базаров өз көріп сала береді. Бұрын қоғамды қабылдай алмаған жігіт енді өзін қабылдай алмай әлек. Өз ұстанымың аяқ астынан өзіңе қарсы шықса, қайтпек керек. Қарапайым орыс тіршілігін қабылдай алмай үйінен өтіп қалған Базаров енді ауыл дәрігер боп шыға келеді. Бұған көндігі де оңайға түспеді. Деревнядан басқа жақта да тіршілік барын ойлап та қоймайтын. Әлемде боп жатқан өзгерістер туралы бас қатырмайтын. Күйбең тірлікпен ғана күн өлтетін өзі құралпылармен ол мүлдем тілдесе алмайтын.
1860 жылдың тамыз айында маған әкелер мен балалар туралы ой келді. Мені қатты таңғалдырған бір аймақтық жас дәргер тұлғасы Базаровтың бейнесін жасап шығаруға түрткі болды. Менің көз алдымда осы бір ғажап адамның бойынан кейін нигилизм деген атауға ие болған өзгеше қасиеттер келе бастады. Мен бұл адамнан ерекше әсер алдым, бірақ алғашында қандай күйде екенімді өзімде түсінбедім. Үнсіз ғана өзімен өзі күресіп, өз әлемінде арпалыс жүргізетін. Бұл алысудың ақыры жақсы болмады. Базаровтың алдында сүзектен өлген адам жатқан. Өлімнің себебін анықтамақ болып, жұқпалы індетті өзіне жұқтырып алады. Өлген соң нигилист Базаровты діни салтанат жоралғыларымен көмеді. Ерекше ойлайтындарға, басқаша пайымдайтындарға, нигилистерге арналған сал жоралғыны әлі ешкім ойлап тапқан жоқ. Бірақ орыс қоғамына дәл осы кезде Базаров қажет еді. Тургенев орыс қоғамының өзгеруін қалады. Сүйтті де сән мен салтанатты ұнататын, үнемі өзінікін дұрыс санайтын Павел Кирсанов сияқты ақсүйектер мен құдайы мен құлшылығынан басқа ештеңе жайлы ойламайтын орыс шаруаларына асау да мінезді әрі білімді кейіпкерді жасап жібере қойды. Әрине, үстем таптың да ештеңені өзгерткісі келмейтін шаруаның да өз шындығы бар. Ал осы шындықты біреу кеп тып-типыл етсе, әрине қоғам қарсылық білдіреді. Тартыс пайда болады. Әкелер мен балалар қалғып кеткен қоғамға түн жарымда тұтанған өрттей әсер қалдырған содан. Тургеневке бұл шығарманы жазу туралы ой Англияда жүргенде келеді. Егер қазір ағылшын романдарында қандай да бір мақам мен көркемдік бар болса, бұл тұрғыда Тургеневке қарыздар. Тургенев 1818 жылы Орел қаласында туған. Жазушының балалық шағы ауылдық өлкеде өткен. Тургенев анасының образын Муму әңгімесіндегі қожайын әйелдің образымен келтірген деседі. 40 бөлмелі үлкен үйде кітапхана болған екен. Жазушының анасы Варвара күнделік жазатын. Иван дүниеге келген күн күнделік деректеріне тіркелген. 1818 жылдың 28 қазаны, дүйсенбі, түскі сағат 12-де өз үйімде ұлым Иван дүниеге келді. Варвара Петровна. Варвара Петровна білімді әйелет, французша сөйлейтін, Иванның тілі де французша шыққан. Кітапты көп оқитын әйел, балаларын әдебиетке баулайды. Тургенев ақым болуды армандайды. Шекспирмен Байронды аударады. Ал Пушкинді тірі тұтады. Иә, ол Пушкинді ұлы ұстазым дейтін. Аңшының әңгімесі шыққанға дейін Иван жазушы боламын деген ойды қаперіне де алмаған. Современник журналына 1847 жылы Хор мен Калинич туралы әңгіме шығады. Бұл аңшының әңгімесі жинағының алғашқы бөлігі еді. Екі достың екі түрлі мінезі бар. Сүйде тұра Хор мен Калинич жақсы дос. Хат танитының көбі көркем шығармадан ақсүйектер мен жер еленушілерді көпестерді көргісі келетін. Хор мен Калинич шару адамы. Шығарманың тосын болатыны да осыдан. Бірақ ақын Тургенев бұл әңгімені жай ғана бір оқиға ретінде жаза салған. Тіпті жазушының әдебиетті қойып Еуропаға барып басқа бір шаруалармен айналыссам ба деп жүрген кезі. Бір күні Тургеневке Некрасов келеді. Сүйтетті журналға басатын материал бар ма деп сұрайды. Тургенев мына бір қысқа ғана әңгімеден басқа ештеңем жоқ деп Хор мен Калиничті Некрасовтың қолына ұстатады. Сүйтетті өзі Берлинге кетіп қалады. Берлинде тұрып жатқан. Менің әңгімем әдебиетшілердің назарына ілініпті. Мен ондай шығармаларға сондайлық жауапкершілікпен қараған емеспін. Баспаға беремін деп те әуреленбейтінмін. Жанымның қалауы ермегім деп қана қабылдайтынмын. Әңгімемді басып шаққанға дейін мен өзімді ақын санаушы ем. Тургенев. Жазушының әкесі Сергей Николаевич Тургенев. Әскери адам болған. Варвара мен Сергей бақытты өмір сүре алмады. 1830 жылы екеуі ажырасып кетеді. Иван үш ұлдың ортаншысы еді. Кенжолдың аты да Сергей болған. Ол талма ауруынан көз жұмады. Әкемнің маған деген қарым қатынасы басқаша еді. Өзім де түсініп болмайтын жағдай. Ол мені тәрбиелеп көрген емес.
бірақ ешқашан маған тіл тигізген жоқ. Еркіндігімді құрметтейтін, тіпті менімен сыпайы сөйлескенді құп көретін. Бірақ құдды бөтен адам сияқты мені өзіне жақын тартпайтын. Мен оны жақсы көрдім. Еркек біткеннің үлгісі әкем сияқты көрінетін. Жүзі нұрлы, көзінде ой бар. Оған қарай қалсам, бойымнан бір діріл жүгіріп өтетін. Осыны әкемде түсіне қоятын. Сосын бірден салқын қабақпен қарай қалатын. Ол салқындағанда менің де өне бойым мұздап сала беретін. Тургенев. 1827 жылы Варвара Петровна ұлдарын алып Мәскеуге көшет. 1833 жылы Иван Мәскеу университетіне оқуға түсет. Алайда жас Тургенев оқуын Петербурға ауыстырып, сол жақта қаламды сергете бастайды. Өз мұратын түсінеді. Білімге құштар Иван өз білігін Берлинде жалғастырмақ боп жолға шығады. Бұл жол өте ауыр болды. Жолда ол отырған кемеден өрт шығады. Аман қалған Иван неміс жеріне жетіп, Гегель философиясына ден қояды. Тургенев Лутавинов бұл жазушының лақабаты. 1843 жылы Тургенев осы атпен поэма басып шығарады. Тургеневтің ақындық қабілетін Белинский жоғары бағалаған. Бұл адамдағы ақыл парасатты бұрын ешкімнен байқамадым. Онымен әңгімелесу, тіпті дауласудың өзі менің жаныма майдай жағады. Өзіне тән мінезі бар, сөйте тұра, сөйлесе қалсақ, ойымыз сәйкес келе қалады. Қуанғанымнан көзімде от пайда болды. Тургеневтің Белинскиймен және Некрасовпен достығы шығармашылығына айтарлықтай әсер етті. Ол романтизм жанрымен осы сыншы достарының арқасында бір жола қош айтысты. 1850 жылы елге оралған Тургенев пьесалар жаза бастаған. Оның шығармалары Мәскеу мен Петербор театрларында қойылып жатты. 1852 жылы Николай Васильевич Гоголь қайтыс болады. Бұл оқиғаға қабырғасы қайысқан Тургенев қазанама жазады. Қазанаманы басып шығуға ешкімнің дәті шыдамайды. Ол бұл некрологты қандай жолмен болса да жарыққа шығарады. Белинскиймен жақсы араласатын, Гогольді жоғары бағалайтын, Пушкинді ерекше құрметтейтін. Өзі шетелден білім алған Тургенев биліктің назарына ілігеді. Осылайша жазушы бір жарым жыл бойы үй қамақта отырады. Үш жыл бойы шетелге шығуға тыйым салынады. Анығында 1847 жылы басылып шыққан «Аңшының әңгімесі» деген шығарма үшін патшалық Ресейдің цензуралық басқармасы жазушыға тіс қайрай бастаған еді. Ал Тургеневтің шетелге жиі шығатын жөні бар еді. Берлинде оқып жүрген студент Тургеневті досы Белинский іздеп барады. Бұл 1847 жыл болатын. Екеуі Германияны аралайды. Сол жылы жазда Тургенев Петербор орманында аң аулап жүріп, әнші Полина Виардомен танысады. Осы сәттен бастап ол өзгеріп сала береді. Бұрын философияға қызығатын Иван Полина тұратын қала Парижге аңсары ауып тұратын болды. Әншінің концерттерінен қалмайды. Францияға көшіп барған жазушы Герценмен танысады. Герценмен таныс білістікте патша билігінің қитығына тигені сөзсіз. Қатаң бақылау жазушының орыс шаруаларының өмірін зерттеуіне мүмкіндік ашты. Үнемі оқыған адамдармен бірге жүріп, өзін қоғамның қаймақтарымыз деп есептейтін адамдармен араласқан жазушы енді Муму әңгімесіндегі Герасим сияқты адамдарды зерттей бастады. Соны сүрлеу, түтін, дворян ұясы, әкелері мен балалар сынды қоңды шығармаларға деректі осы кезде жинады. Қысқасы, жазушының өзін еш қайда шығармай, қатаң бақылауға алған билік оның ойы мен қиялын матай алмайтынын түсінбесе керек. Ол 1856 жылы тағы да шекарасады. Тура өзінің кейіпкері Базаров сияқты мәртебелі адамдардың алдында Тургенев жалтақтамайтын. Бұл мінезі әдебиеттегі пікірлес адамдармен де кекілжінге келуіне ықпал етті. Ол Толстоймен, Достоевскиймен, Некрасовпен, тіпті Герценмен де дауласып қалған. Құрметті Лев Николаевич, сіздің хатыңызды бүгін ғана алдым. Хат мені қатты қуантты, әрі қобалжытты. Бұрынғы достығымызды жаңғыртуға сондай құштармын. Сіз ұсынған достық қолды қатты қыстым. Дұрыс айтасыз, өшпенділік болған шығар, бірақ ол баяғыда жоқ болған. Менің есімде сізге деген құрметпен шығармаларына ыждағатпен қарайтын жазушы, қадірлі жазушы қалыпты. Сіздің барлық жаңа шығармаларыңызға енжар қарай алмайтынмын.
екеуміздің арамыздағы түсінбестіктің реттеліп келе жатқанына жанымның қалай жадырағанын білесіз бе? Осы жазда Орловский губерниясына баруды жоспарлаған. Сол кезде көрсететін шығармыз. Оған дейін сізге бар жақсылықты тілеп, достық қолымды ұсынамын. Орыс жазушыларының ішінен Европа ең алдымен романист ретінде Тургеневті мойындаған. Француздық Проспер Мериме, Гюстав Флобер, Эмиль Золямен Тургенев жақсы дос болып араласады. Тіпті Гидем Апасан Тургеневті ұстаз тұтады. Ол Европаның барлық тілін өз ана тіліндей жақсы біледі. Өз ғасырының барлық ұлы адамдарын таниды. Оның өне бойында үлгілі бір адамның жинақтаған білімі бар еді. Ол әлемді шарлап шыққан дарынды романист. 1867 жылы «Русский вестник» журналының 3-ші нөміріне Тургеневтің «Түтін» романы басылады. Жазушының өзі бұл романды «Екі өмір» деп атаған, бірақ редакция шығарманың атын өзгерткен. Мұнда Базаров сияқты мінезді образ жоқ. Бірақ бұл шығарманы қоғам қалай қабылдарын білмей дал болды. Сыншы Анненков қана романға жақсы баға берген. Оның «Түтін» деген атпен шыққан кітабына шыдап тұра алмадым. Ресей туралы айтқаны жаныңды ауыртады. Егер Ресей жер бетінен жоғалып кетсе, адамзат өкінетінде ештеңе де болмас еді. Ол Ресей туралы дәл осылай деді. Сенесіз бе? Мүмкін оның жаны жаралы шығар. Сосын өзінің атеист екенін де айтуды ұмытқан жоқ. Достоевский, 1867 жыл, 16 тамыз. 1879 жылдың октөмінде еліне келген Тургенев Ресей жастарының ықыласына бөлінеді. Осы жылдың жазында оған Оксфордтың доктор атағын береді. Сізді бұрыннан ұстаз тұтатынмын, бірақ сізді оқыған сайын талантыңызға таңырқана түсінетінді жасырмауым керек. Гюстав Флобер. Полина Виардо тұрмыстағы әйел болатын. Оның күйеуі Луи Виардо Париждегі Италия театрының директоры еді. Луи Иванды отбасылық дос деп қабылдайды. Орысша үйренген Полинаның репертуарына Иванның ана тіліндегі «Бұлбұл» деген ән қосылады. Полинаны жазушы «Падишалардың падишасы» деп атаған. Өнерін құрметтеген. Жазушы бақилық болар сәтінде де осы Полинаның бала шағасымен, өзімен және Луи Виардомен бақылдасады. Пушкиннің қасынан топырақ бұйырса деп армандайтын. Иван бұл арманның орындалмайтынын жақсы түсінген. Қайтарында Белинскийдің қасына жерлесе деген хат қалдырыпты. Жазушы соңғы рет өз отанына 1880 жылы Пушкиннің ескерткіші ашылғанда келген. 1882 жылы жазушының омыртқа сүйегі ауырады. Дәрігерлер қатерлі ісік деген диагноз қояды. Бір жылдан кейін оған ота жасалады. Бірақ бұл отадан Тургенев оңалмады. Билік құрған патшаның барлығы Тургеневті онша ұнатпайтын. Қоғамды дүр сілкіндіре алатын жазушы кімге ұнасын? Екінші Александр Тургеневті көзіме шыққан шел еді деп атаған. Ал үшінші Александр ол дүниеден қайтқан кезде жер бетінде бір нигилист болса да азайды ғой деген екен. 27-ші қыркүйекте жазушының сүйегін Парижден Петербург алып келеді. Жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай. Керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир. Бас асауға жез нокта. Әуезов. Елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы.